теріскейлік каратэшілер ресейдің оңбы қаласында өткен халықаралық турнирден жүлделі оралды дүбірлі додаға 400-ге жуық жас қатысқан жарыста өнерімізді намысын 27 жеткіншек қорғады олимпийского чемпиона ссср солодухина николая ивановича Омба қаласына екі күнге бардық бірінші күні дзюдодан олимпиада чемпионы николай солодухиннің жетекшілігімен семинар өтті ол жеткіншектерге бірнеше әдіс тәсіл көрсетті ал турнирдің өзі жоғары деңгейде ұйымдастырылды балалар осынша медаль әкеледі деп ойламадық бұл ұл қыздардың ғана емес бүкіл федерацияның жеңісі бапкерлерге алғысым шексіз өңірімізде каратэ қарқынды дамуда биылғы жылы диана Данская есімді бұрым азия чемпионатында. дүбірлі додада теріскейлік карате шеберлері 8 алтын 17 жеті күміс және 10 қола медаль еншілет. чемпионның бірі ратмир занкиров жігерлі жас қанжығасына үш жүлде байлаған оның біреуі алтын ол ақтықсында командаласын ұтқан екен Қарате мен үш жыл айналысамын омск қаласына бірінші рет бардым үш медаль әкелдім бірінші орын куметеда екінші орын катада үшінші орын командная катата бар қарсыластарым өте жақсы дайындықта болды әлем чемпион болып келеді халықаралық жарыстың тағы бір жеңімпазы ернар желдібаев онымен де тілдестік каратэ шебері 35 бес келі салмақ дәрежесінде сынға түсті жерлесіміз болашақта әлем чемпионы атанғысы келеді первое место второе место халықаралық турнирде бір алтын және екі күміс медаль жеңіп алдым жарыста үлкен тәжірбе жинақтадым олимпиада чемпионын көрдім мен спорттың арқасында еліміздің барлық қалаларын араладым жаңа достар таптым каратэмен айналысқаныма еш өкінбеймін айта кету керек облыста мейбукан гудзуру, Каратедо мен 300-ге жоқ жас айналысады жастар енді 90 айында өтетін қазақстан республикасы чемпионатына дайындықты бастамақ нұрасыл ержанұлы олег касинов мтрк